Халық даналығында ер қаруы бес қару деген нақыл бар. Бұл сын сағатта ер қорғаны болған қарулар. Осынау кен байтақ даланы ата бабамыз соның күшімен қорғады. Ат үстінде жүрген батырлардың бес қаруы сай болған. Ер қаруы бес қару деп шайқаста ғана қолданылатын қару түрлерін айтқан. Бұл қаруларды қазақ халқы 17-19 ғасырдың аяғына дейін пайдаланып келді. Қолдану аясына қарай бес түрге бөлген. Бірінші шабу қаруы балта, айбалта, шақан. Екінші түйреу қаруы найза, сүңгі. Үшінші кесу қаруы қылыш, семсер, сапы. Төртінші соғу қаруы шоқпар, гүрзі. Бесінші ату қаруы садақ, мылтық. Бұрынғы кезде қарудың бір түрін пайдалануды өте шебер меңгерген жауынгерлерді бір топқа біріктіріп, арнаулы садақшылар, найзагерлер, семсершілер қосындары бөлек-бөлек құрылып, оларды қажетіне қарай қолдану әдісі соғыс тактикасын анықтаған. Бес қару әртүрлі әскери дәрежелерді белгілеуде де пайдаланылып, түрлі рәміздік рөлдерде атқарған. Мысалы, Жақ ханның патшаның рәмізі ретінде найзаға тағылған байрақ, әскери ту, әскер басылық дәреже белгілері ретінде қолданылған. Бес қару қасиетті киелі саналып, оларды қастерлеу нәтижесінде көптеген әскери салт-дәстүрлер қалыптасты.